Жамбыл облысында 53 адам мінген автобус апатқа ұшырады. Батыс Еуропа Батыс Қытай тас жолының 571-ші шақырымында болған жол көлік оқиғасының салдарынан 2 адам қаза тауып, 33 жолаушы ауруханаға жеткізілген. Көлік ішінде болғандардың бәрі Өзбекстан азаматтары. Алдын ала мәліметке сүйенсек, апатқа жүргізушінің рөлге ие бола алмай, трактор тіркемесіне соғылуы себеп болған. Ал мамандар автобус ішінде 8 газ баллонының болғанын айтады. Хабарой болғанда олардың ешқайсысы жарылмаған. Аталған дерек бойынша қылмыстық кодекстің 345-ші бабы 4-ші бөлігімен сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қажетті сараптамалар тағайындалды.